ертеде бір-екі үйлі жан бір-біріне жақын тұрыпты. Бірі сексеуіл, оның ұлы Баялыш, енді бірі Қарағай, оның қызы Арша болыпты. Алғаш солар көрші болып жақсы тұрыпты. Баялыш Аршаға қалың беруге ойланғанша, Арша Баялышты бек сүймепті. Түсі қара болған соң һәм ризалық бермепті. Сонда әкелері ұрсысып қалып, тобылғы келіп татуластырса да болмапты. Сол уақытта сексеуіл мен Баялышпен тұрудың қиын болатынын көріп, Арша оңтүстікке кетуге ойлапты. Ал кеткен соң Қарағай тәкаппарланып, басын жоғары көтеріп, мейлінше созылыпты. Сексеуіл қайғыдан бүкірейіп кетіпті. Тобылғы сексеуіл мен Қарағайды татуластыра алмағанына ұялып, қызарып кетіпті. Содан бір талайға шейін Қарағайдың қызынан хабар болмапты. Сонан соң Арша тасқа ғашық болып, шешесінен қашып барып, осы күнге шейін таспенен бірге тұрып келеді.